Так, сонымен бір операторларды қарастырып жатырмыз. Олар сызықтық болу керек дедік. Енді тағы да бір талап бар. Ол талап мына жерде көрінеді. Оған сәйкес операторлар өзіндік түйіндес операторлар деп аталады. Сонымен мына жерде жазу мынадай. Мына сызықша деген орташа мәні деген. Сол L-дің орташа мына жазық дейді. Сосын вот мына жерде енді тең деген не алмай тұрғы да. Екі жағынан комплекс түйіндес қылып аламын. Мына жұлдызша комплекс түйіндес деген комплекс түйіндес қылып алдым. Орташа мәні деген әрқашанда нақты шама болады. Ешқашанда комплекс сан болмайды. Сондықтан егер біздің өйткені орташа мәні деген ол экспериментте өлшенетін нағыз нәрсе, нағыз физикалық шама. Сонымен енді мен орташа мәнінен комплекс түйіндес қылып алсам, ол бір-біріне тең болу керек. Осыдан мына оң жақтары онда тең болу керек. Соны мен мына жерге сендерге жазып тұрмын. Бұл оператордың өзіндік түйіндес болу шарты. Егер осыған оператор сәйкес келсе, ол оператор өзіндік түйіндес оператор. Ал квант механик тек сондай өзіндік түйіндес операторлар қолданылады. Жақсы, енді операторлармен көп операция жасау керек болды, сондықтан негізгі бір қысқаша мәліметтер. Мысалы, операторлар әсері деп жазып қойдым. Міне жерде вот C, C, мынада ғана тең, онда сендер мынаның орнына, мынау деген C деген бір функция, там X, Y, Z, сендер оның орнына тек операторларды қарастыруыңызға болады. Сендер айтасыңдар, мына A мен B-ның қосындысы C деген операторға тең деп айта бересіңдер. Сонымен операторларды бөлек сөйлесе беруге болады. Міне жерде әшейін көбейтіні көрініп тұр. Жақсы, бір қажет нәрсе, ол бір мынандай бір анықтама, коммутатор деп аталады. Сонда мына жерде әшейін А-ны Б-ға көбейтіп тұрсыңдар, минус енді орын алмастырып тұрсыңдар. Осы кезде шығатын нәрсе коммутатор деп аталады. Енді мынандай бір мәселе бар. Егер ол 0-ге тең болса, онда бұл операторлар коммутативтік деп айтасыңдар. А егер ол 0-ге тең емес болса, бұл коммутативтік емес деп айтасыңдар. Бізде әртүрлі жағдай кездесуі мүмкін осылар. Так.